басты жаңалықты күткен көрермен үшін қайырлы кеш. Астана уақыты 18:00. Еліміз бен әлемнің әр қиырынан жеткен ең соңғы маңызды және қажетті ақпараттарды назарларыңызға ұсынамыз. Студияда Айгүл Әбілқали. Қымбатты көрермен, бүгін көретіндеріңіз. Бензин жетіспеушілігіне байланысты президент Бозымбаевқа сөгіс жариялады. Ни одно из ведомств не может назвать точной даты завершения этого процесса. Еліміздің батысында бензин құны шарықтап барады. Ал депутаттар болса, премьерге тығырықтан шығудың жолын көрсетуді талап етуде. Ойнап жүріп, арандап қалды. Тоқтап тұрған жүк пойызының үстіне шыққан баланы тоқ соғып күйіп қалды. Жарақаттық шоқтың өте ауыр дәрежесіне байланысты. Жағдай қазір өте ауыр болып тұр. Кім кінәлі? Мектептен шыққасын үйіне жетпей жазатайым жағдайға тап болған жеткіншектің халі қазір ауыр. Үйде жалғыз қалған бала 5-ші қабаттың терезесінен құлап аман қалды. Матгурмен, бұдан өзге күннің оқыс оқиғаларымен ақпараттандырып, өздеріңізге қажетті мәліметтерді назарларыңызға ұсынамыз. Бізбен бірге болыңыздар. Астанада 4-ші қыркүйекте көлік қағып кеткен 3 оқушы қыздың бірі көз жұмды. Дәрігерлер жеткіншекті аман алып қалуға қанша тырысқанымен ажалға араша бола алмапты. Ауыр соққыдан комаға түскен 10 жастағы қыз баланың демі есін жимаған күйі үзіліп кетті. Ал джипке мініп алып, жын ұрғандай жүйткіп, 3 бірде қызды жаяу жүргіншілер жолағында қағып кеткен жүргізушіге жаза тағайындалды ма? Әріптесім Гүлназия Жалғас қызын тыңдайық. Фатима Мұса оқыған мектепте ауыр күн. Білім ордасының кіреберісінде қойылған марқұмның суретіне сыныптастары келіп, гүл шоқтарын қоюда. Ал бірге ойнап, бірге күлген құрбылары оның жақсы қасиеттерін айтып, қызыққа толы әрбір сәттерін асқан сағынышпен еске алуда. Қош бол, Фатима жан досым, сен сыныптағы ең жақсы қыз болдың, және де ешкімді сатпадың. Барлығын өз досыңдай санадың. Жол апатынан соң ауыр халде жатқан Фатиманың сауығып орталарына қайта оралатынына достары сеніп еді. Алайда үміттері ақталмады. Бір айдан астам комада жатқан ол есін жимаған күйі бақилық болды. Фатима біздің сыныпта оқиды. Ол өте керемет, және де жан дос, адал қыз болатын. Ол ешкімді ренжітпейтін, ақ көңіл, және де бізге бір адам тиісті бізді құтқарып қалатын. Ал мұғалімдері Фатиманы ақылына көркіса ерекше дарынды болғанын айтады. Озат оқыған ол мектептің тыныс тіршілігіне белсене атсалысып, әрбір игі істің басында жүріпті. Бір айдан аса уақыт больницада жатты ғой, ауруханада. Біз ұжым болып бірнеше рет барып тұрдық. Жалпы ұжым қайғырып жатыр. Әрине, кішкентай қыздың өмірін жаңа бастап келе жатқан қыздың кенеттен осындай өте өкінішті өмірден кетуі. Жазатайым оқиға 4-ші қыркүйекте Момышұлы даңғылы мен Аманат көшесінің қиылысында болды. 3 қыз жаяу жүргіншілер жолағымен бағдаршамның жасыл түсіне өтіп бара жатқанда оларды жеткіп келген джип қағып кетті. 21 жастағы жүргізуші полицейлерге берген жауабында жол апаты болған сәтте ұялы телефонға алаңдап отырғанын айтқан. Ал оған қатысты тергеу амалдары әлі аяқталмапты. Қазіргі таңда Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 345-ші бабы бойынша, яғни жол ережесін бұзып, соның салдарынан абайсызда адам өліміне әкеліп соққан бап бойынша тергеу амалдары жүріп жатыр. Сотқа дейінгі тергеу жүргізілуде. Тиісті сараптамалар тағайындалған болатын. Дәрігерлер Фатима алған жарақатты көтере алмағанын айтады. Көлік соққаннан кейін денесінің сау тамтығы қалмаған, оған 2 бірдей ота жасалған, тіпті маңдай сүйегі сынып миына кіріп кетіпті. Қыз бала 33 күн бойы жасанды демалу аппаратымен тыныстап жатты. Ал 7-ші қазан күні таңертең демі үзілген. Марқұмның денесі Қызылорда қаласына жеткізіліп, жер қойнына тапсырылды. Гүлназия Жалғасқызы, Дәурен Зарипов, басты жаңалықтар. Ал Шымкентте 10 жастағы бала абайсызда темір жол вокзалында жоғары кернеулі тоққа түсіп қалды. Салдарынан оның денесінің басым бөлігін күйік шалған. Зардап шегуші ауыр халде аурухананың жансақтау бөлімшесінде жатыр. Дәрігерлер жеткіншекті аман алып қалу үшін барын салуда. Әртесім Пенебек Білалбек оқиға орнында болып, мән жайды өз көзімен көріп қайтты. Оқыс оқиға міне осы аумақта болған. Теміржол вокзалына жақын маңдағы шойын жолдың үстінде тұрған пойызға 10 жасар бала ойнап жүріп, өрмелеп үстіне шықты. Сол сәтте жоғарыда тұрған 27 000 вольтті тоқ оны шалқасына сүріп жерге сүрген.
ауыр дене жарақатын алған бала жедел жәрдеммен ауруханаға түсті. Жазатайым жағдай болған теміржол маңында қазір қыз-қыз қайнаған тіршілік. Әдеттегідей пойыздар арлы-берлі ағылып, жұрт күйбең тірлікпен сабылып жатыр. Ал бала үстіне өрмелеп шыққан жүк вагонын сүйреп әкетіпті. Қазір оның орнында дым жоқ. Ал зардап шеккен жеткіншек облыстық балалар ауруханасының жансақтау бөлімшесінде жатыр. Жағдайы өте ауыр дейді дәрігерлер. Денесінің жартысынан көбін күйік шалыпты. Келген кезде есі кірелі шығасылы болған. Еркін тыныс алу үшін жасанды аппаратқа қосылған. Өмірін сақтап қалу үшін ақ халаттылар барын салуда. Дене беткенің 60% күйік, тереңдігі 2-3 аба дәрежелі. Өміріне өте қауіпті жарақат болып саналады. Зардап шегуші 6-шы сыныпта оқитындықтан жазатайым жағдайды балалықпен жасалған қателік деп айта алмайсыз. Оқыс оқиға болған кезде оның жанында тағы 2 жолдасы жүрген. Жедел жәрдем шақыртқанда солар көрінеді. Бірақ олармен тілдесуге мүмкіндік болмады. Ал нөмірі 79-шы мектептің басшылығы болса, тілшілерді көргенде сұхбат беруден үзілді-кесілді бас тартты. Полицейлер жағдайдың мән-жайын анықтап жатырмыз дейді. Тергеу амалдары жүріп жатыл қазір. Қазіргі таңда Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 144-ші бабымен сотқа дейінгі тергеп тексеру амалдары басталды. Енді ол тергеу барысында көрсетеді. Тоққа түскен баланың үйі теміржолға жақын орналасқан. Мектепте осы аумақта. Бірақ оның достарымен бірге не үшін тур қауіпті аумаққа барып ойнағандары белгісіз. Белгілісі, кеше жасөспірім мектептегі іс-шараға қатыспақ болған. Алайда ол кейінге қалдырылғандықтан мұғалім балаларды үйлеріне қайтарған. Оқыс оқиға сол екі арада болған. Пернебек Білалбек, Еркін Оразбаев, Шымкенттен. Мемлекет басшысы бензин тапшылығын шеше алмаған үшін энергетика министрі Қанат Бозымбаевқа сөгіс жариялады. Алайда мәжіліс депутаты Айқын Қоңыров осындай ұсыныс берген премьердің әрекеті дұрыс емес деп отыр. Бензин тапшылығына тек Бозымбаев емес, тұтас үкімет кінәлі дейді. Ашуға мінген мәжілісмендер тіпті елімізде 4-ші мұнай өңдеу зауытын Қытай инвесторлары салдырмай отыр деп бар шындықты жайып салды. Толығырақ алдағы сюжетте. Вы не толкайте меня, пожалуйста. Я вас не толкала. Бұл Бозымбаевтың сөгіс алмаған кезі. Бір ай бұрын осы күннің келерін білді ме, қабағы қатулы жүретін. Үкімет басшысының кешегі ұсынысы қабыл болып, президент энергетика министріне сөгіс жариялады. Алайда бұл жазаға мәжіліс депутаттары келіспей отыр. Я думаю, именно в этой ситуации, когда проблему надо решать, жертвовать министром нецелесообразно, тем более вице-министром. Поэтому я против любых отставок. Ал депутаттық сауал жолдаған Павел Казанцевтың сөзінен тағы бір құпияны естідік. Еліміздегі мұнай өңдеу зауыттарындағы 2015 жылы аяқталуы тиіс модернизациялау жұмыстары былтыр 2018 жылы белгіленсе, енді 2019 жылға ұзартылыпты. Демек, осы жаңғырту шаралары бітпей, қазақстандықтар бензин тапшылығын тарта береме. Ни одно из ведомств не может назвать точной даты завершения этого процесса. Бірде-бір жауапты ведомство мұнай зауыттарындағы модернизациялау жұмыстарының қашан аяқталатынын нақты айта алмай отыр. Жыл сайын әртүрлі күнді айды белгілеп созылып келеді. 2018-де аяқталады деп еді, енді 2019-ға ұзартылыпты. Жыл сайын қайталанатын проблемаға үкімет дайын болмайды. Дағдарысқа қарсы жоспар, бағдарламалар неге іске асырылмайды? Ал кейінгі жылдары Қазақстанда 4-ші мұнай өңдеу зауытын салу мәселесі қозғалған, бірақ аяғасынан салынбайтын болды. Бұл мәселеге кімнің ықпал етіп отырғанында депутаттар жайып сал. Менің ойымша Қытай инвесторлар келеді. Халық қалаулардың қынжылтып отырғаны жыл сайын қайталанатын бензин тапшылығына үкіметтің қамқорлығынсыздығы. Тек дүрбелең кезінде ғана іске кірісетіндеріне таңғалып отыр. Ал сөгіс алған Қанат Бозымбаевтың көмейінде айталмай тұрған бір өксік бар секілді. Извиниться перед населением страны, что создались такие проблемы, но на это были свои объективные причины. Өңірлердегі ахуал тіпті қиын. Батыс Қазақстан облысының Бөкей ордасы ауданында 1 литр бензин тіпті 200 теңгеден сатылып жатқан көрінеді. Тек ақпарат құралдары мәселе көтергеннен кейін облыстағы тиісті органдар сұйық отын тасымалдаушы компанияға ескерту жасап, кемшілікті жоюды тапсырыпты. Мемлекеттік мекеменің басқа жаза қолдануға қауқары болмапты. Артур Мағзумов, Талғат Аханов, басты жаңалықтар. Хабарымызды жалғастырамыз. Мемлекеттік бағдарламамен салынған үйден пәтер аламыз деп бастары пәлеге қалды. Ақтөбеде көпқабатты үйдің тұрғындары 2 айдан бері лифтсіз отыр екен. Ол аздай, подъезде жарық та жоқ. Ал жаңбыр жауса шатырдан су сорғалап мезетеді.
Жылдап жиған қаражатына әрең алған баспаналарынан енді тұрғындар құтыла алмай отыр. Ары қарай Ақбаян Сұлтанмұратова жалғастырады. Ақтоты Жолмағанбетова 4-ші қабаттан осылай күніне 5-6 мәрте түсіп шығады. Бір қолымен кішкентайын көтеріп, екіншісімен арбасын алып жүру көп балалы анаға оңай емес. Мектептегілерінде өзі күтіп алады, айтпесе, су қараңғы подъезде балалардың сүрініп құлап, жарақаттанған кездері де болыпты. Сырты бүтін, іші түтін. Осыдан 4 жыл бұрын мемлекеттік қол жетімді баспана 20-20 бағдарламасы бойынша пайдалануға берген үйдің қазіргі сыйқы осындай. Көп қабатты екі үйдің не жедел сатысы, не жарығы жоқ. Жаңбыр жауса шатырдан су сорғалап қоя береді. Төбесі жарық шақтанып жатыр. Қабылдап алдық. Уже апрельден бастап, қалай қар кетті, содан басы су кетті 7-7-ден. 7-7-ден су кетті, біз айта-айта шаршадық. Бар көрсеттік, қанша не істедік. Ол білмеймін кімді мені өсірген. Содан осы күнге дейін міне әлі ағат. Тұрғындар коммуналдық және пәтер иелері кооперативінің қызмет үшін төлемдерді уақытылы төлеп отырмыз дейді. Алайда соған қарамастан осы уақытқа дейін қызмет көрсетіп келген серіктестік олардың мойнына қомақты қарызды іліп қойған. Бұл осы уақытқа дейін FN Management деген компания болды. Ол фонд Незибиз Самұрық-Қазынаның дочерний компаниясы, өздерінің қойған компаниясы. Солардың енді дұрыс жұмыс жасамауының кесірінен деп айтуға болады. Бірнеше қайта-қайта әкематта осы сұрақ шешумен қайта-қайта жиналыстар болып жатыр. Үстіне жиналыс болады да бола береді, бірақ ол ешқандай халық ортасында халық зардап шегіп отыр. Төбесінен су тамшылап тұрған шатырды Самұрық-Қазына жылжымайтын мүлік қоры жаңалап беруі керек. Ал лифт пен жылу қазандықтары жарыққа бері жақты тұрғындар өздері өтеуі тиіс. Қалалық әкімдіктегілер мәселенің тек осылай ғана шешілетінін айтып отыр. Ол қазіргі уақытта энергосынап жауапкершілігі шектеулі серіктестік мекемесімен актіверк жасалып жатыр. Осы қорытындысы бойынша ол тұрғындарға әрбір пәтерге счет беріліп, аталған 5 миллионға жуық қаржы өтеледі деп отырмыз. Тұрғындар өздері қайтарып келу керек. Көп қабатты екі үйде 500-ге тарта пәтер бар. Тұрғындарының көпшілігі мемлекеттік бағдарлама бойынша 15 жылға несиеге алған. Баспаналарының аумағына қарай 45-тен 95 мың теңгеге дейін төлеулері керек. Проблемалары шашетектен бұл үйдің тұрғындары баспаналарынан бас тартқылары келіп отыр. Қазірдің өзінде 40-қа жуық адам өтініш қалдырған, алайда тұрғындардың айтуынша компания олардың арыздарына мардымды жауап бермей отыр екен. Ақбаян Сұлтанмұратов, Марат Ақажанов, басты жаңалықтар Ақтөбеден. Алматы облысындағы Асыл Арман ықшам ауданының тұрғындары су үшін әкесінің құнын сұрап отырған мекеме басшысының жағасынан алды. Жұрт суды үнемсіз, емін еркін ішу арман болды дейді. Өйткені текше метріне бақандай 118 теңгеден төлеп отыр екен. Басқа да коммуналдық қызметтердің бағасы бас айналдырады. Ал алдағы жылдан бастап тағы қымбаттай дегенде естіген жұрт олардай шулай жөнелді. Қарасай ауданындағы мәселені Гүлназия Мейірханқызы жалғастырып айтады. Бұл үйлердің сырты жылтырағанымен іші былыққа толы дейді тұрғындар. Алматының іргесінде орналасқанымен әлі қала балансына өтпеген, сондықтан да өзгелерден өзгеше құнмен коммуналдық қызметтерге артық төлейміз дейді халық. Мысалы, жедел саты, күзет, бейне бақылауды айтпағанда бір судың өзіне бір бөлмелі пәтердің тұрғындары 8 мың теңге ай сайын төлейді. Диана Сәтпаева жолдасының 100 мың теңге жалақысын қайда жеткізерін білмей дал. Өйткені бір баспананың төлемдерінен артылмайды дейді. 3 жыл қалада жалдамалы пәтерде 2 бөлмеге коммуналдық қызметтер үшін 10 мың теңге төлеп келсе, енді бір бөлме үшін екесеге шығып отырған ашулы. Комнатаға ай сайын 20 мың кетеді, однокомнатныйға. Одан кейін үйіміздің ақшасы бар, ажағында продуктымыз бар. Бұл әлі жылу маусымы басталмағандағы сома, қыста тіпті шарықтап кетеді екен. 2000 тұрғыны бар Асыл Арман ықшам ауданының жұрты суық су үшін текше метріне 118 теңге, ыстық суға 366 теңге төлеп келеді. Ал монополистер келер жылдан бастап тағы қымбаттатамыз деп жиналыс өткізіпті. Оны естіген жұрт айғайға басты, өйткені удай қымбат ыстық сулары ысымай күйдіреді дейді. Ыстық суымыз мысалы 366 теңге ма? Бірақ біздің ыстық суымыз ыстық су болып ақпай, жаз уаға. Но біз ыстық судың тарифімен төлеп жатырмыз. Ол дұрыс па мысалы? Дұрыс емес. Мұздай суымыз да сондай қымбат, канализациядан қымбат, ыстық суда қымбат. Сұмдық қой, сұмдық. Ровно пол ванны ағыздыруымыз керек, жылы су ағу үшін. Сонда біз не үшін суға төлеміз? Аға, соны түсіндіріңізші. Мен бірінші этажда тұрамын. Канализация, міне, ұлы сөзін яптық жоқ дейді. Үлкен дәретке барады адамдар.
суда заминка обратка кетеді. Осы ма мен сонда не үшін төлем 151 канализацияға 151 Бұл ұқшамаудан орналасқан маңда ағын суды әкететін қалын құбыр бар. Ол жекенің қолында. Сол құбырдан далаға ағып жатқан қарасу үшін тұрғындар екі шығынды алып жатыр екен. Яғни 100% қолданысқа берілген судың тең жартысы жеке мекеменің қалтасына түсіп жатыр. Бірақ жауаптылар Алматының 3 есе арзан тарифімен асыл армандағы құнды салыстыру ақылға қонымсыз дейді. Өйткені Алматы қаласымен не болмаса басқа облыс орталықтарымен салыстыруға келмейді. Алматы қаласында 2 миллион үстінде халық бар. Халық тұтынушы көбейген сайын тариф арзандай беруі ол заңды. Заңды. Сосын Алматы қаласында сулар жерден қазылып алмайды, таудың суы оған расход кетпейді. Жерде скважина бар қазылып жатқан. Су беруші компания алдын ала 5 жылға бірден баға ұсынып облысқа жіберетіндерін айтады. Мақұлданса, келер жылдан бастап асыл армандықтар суық су үшін текше метріне 143 теңге төлейтін болады. Жыл сайын ол 10 теңгеге өсіп отырады делінген. Ал оны естіген халық арман болған баспананың суы алтын бет деп ашулы күй тарасты. Бөлгендеріңіз осы ма, сонда біз қазір 18-ші жылы таза су ішеміз, 22-ші жылы алтын су ішеміз ба? Гүлназия Мирханқызы, Мади Оразалиев, басты жаңалықтар Алматы облысынан. Ал Оралда ұшақ шассисіз қонды. Әуе көлігі Контрол әуе компаниясына тиесілі екен. Абырой болғанда ешкім зардап шекпеді. Әуежай директоры Хайреддин Расхалиевтің айтуынша лайнердің терезесіне құс соғылған. Салдарынан оның алдыңғы терезесі қамға боялып қонуға мәжбүр болыпты. Бортта экипаждың үш мүшесі отырған, инвестициялар және даму министрлігінің жанынан құрылған арнайы комиссия осы дерекке қатысты тергеуді бастады. Предварительно видно, что алдын ала деректер бойынша ұшақтың алдыңғы терезесіне құстар келіп соғылған. Өлі қанаттылардың қалдықтары да бұған дәлел. Оқиғаның ақ-қарасын арнайы комиссия анықтайтын болады. Жүйткіген көлік жаяу жүргіншілер жолағында бой жеткенде қағып кетті. Оқиға қайда тіркелді? Бұл туралы 112 топтамасында Жұлдыз Аймашева айтып береді. Кеш жарық көрермен, соққының қатты болғаны соншалық 19 жастағы өскемен тұрғыны оқиға орнында ес жимастан көз жұмған. Сәлден соң толығырақ. Құрылыс жұмыстарын жүргізіп жатқан жұмысшы тоққа түсті. Оқыс оқиға Алматыдағы Гоголь көшесінің бойында болған. Қалалық жедел жәрдем станциясы баспасөз қызметінің хабарлауынша, осы уақытта жолда кездейсоқ кетіп бара жатқан жедел жәрдем көлігі оны нөмірі 4-ші қалалық клиникалық ауруханаға жеткізген. Қазір жұмысшының жағдайы ауыр. Дәрігерлердің айтуынша 25 жастағы жігіттің денесінің 40% күйік шалған. Барлық қажетті зертханалық зерттеулер жасалғаннан кейін дәрігерлер оны жансақтау бөліміне ауыстырды. Қазір терапия тағайындалып, арнайы күйік ауруына емдеу жүргізілуде. Жүйткіген көлік жаяу жүргіншілер жолағында бой жеткенді қағып кетті. Соққының қатты болғаны сонша 19 жастағы өскемен тұрғыны оқиға орнында еш жимастан көз жұмды. Ал көліктің алдыңғы бөлігі қатты майысқан. Қазір адам өліміне кінәлі 25 жастағы жүргізуші қамауға алынып, қылмыстық іс қозғалды. Тұрғындар болса, қаланың сол жағалауында жүгенсіз жүргізушілер түнімен нағыз жарыс өткізетінін айтып отыр. Очень опасный трасса. Қауіпті. Мына жолдан өту өте қауіпті. Бұл жерге белгі не болмаса кедергі жолағын қою керек. Егер жол полициясы тұрса, жүргізушілер жылдамдықты асырмайды. Егер олар болмаса, бір-бірімен жарысады. Ал Оралда 4 жасар бала тұрғын үйдің 5-ші қабатының терезесінен құлап кетті. Абырой болғанда бүлдіршін дін аман. Дәрігерлер оның жарақатын орташа деп бағалап отыр. Белгілі болғандай оқиға кезінде ұл баланы ата-анасы үйінде жалғыз қалдырып, қамап кеткен көрінеді. Алматы облысында өзінің 7 айлық қызын еденге лақтырған 28 жастағы Марина Тюменцеваның ісі бойынша алдын ала сот тыңдауы өтіп жатыр. Айыпталушы мен оның балаларының тағдырын Алматы облыстық нөмірі 2-ші кәмелетке толмағандар істері жөніндегі мамандандырылған ауданаралық сот шешетін болады. Еске сала кетейік, безбүйрек келіншектің қылығы интернет қолданушыларының ашуына тиген еді. Мына кадрдан ашуланған әйелдің жылап жатқан сәбиін видеоға түсіріп тұрған ер адамның көзінше еденге лақтырып жібергенін көруге болады.
18 жастағы Назерке әріпті өлтірді деген күдіктіге қатысты тың директор анықталды. Белгілі болғандай, 33 жастағы қаскөй бұл қылмысына дейін бұзақылық, зорлау, тонау және кісі өлтірген үшін істі болып, 3 рет жазасын түрмеде өтеген. Қазір бұл қылмыстық іс қалалық прокуратураның қатаң бақылауына алынды. Еске салайын, бойжеткен Алматы іргесіндегі Тұздыбастау ауылынан 10 шілде күні достарымен кездесемін деп шығып кетіп, қайта оралмаған. Полицейлер хабар ошарсыз кеткен Назеркенің денесін тек 2,5 ай өткен соң Кеңсай бейітінен тапқан болатын. Кейін тәртіп сақшылары бойжеткенді аяусыз зорлап, тұншықтырып өлтірді деген күдікпен такси жүргізушісін тұтқындады. Жүйткіген жүк пойызы балаға арналған арбаны қағып кетті. Ұлыбританияның Нанитан станциясында болған оқиға бейне бақылау камерасына түсіп қалған. Кадрдан қол арбамен перронда тұрған әйелді көруге болады. Бір мезетте коляска платформамен шойын жолға қарай сырғып, зуылдап өтіп жатқан пойызға қарай жылжиды. Сол мезетте жүк вагондарымен соқтығысып, тас талқаны шығады. Абырой болғанда бала дін аман. Оқиға кезінде сәби анасының қолында болған. Американың солтүстігінде орналасқан Калифорния штатында тұтанған орман өрті өршіп барады. Жергілікті биліктің мәліметінше 10 адам түтіннен тұншығып қаза тапқан. 20 мыңға жуық тұрғын қауіпсіз аудандарға көшірілген. Тек бір тәуліктің ішінде 300 шаршы метрді жалын шарпыған. Оған күннің ыстығы да ықпал етуде. Өрт сөндірушілер солтүстік штаттың 8 округіндегі отты сөндіруге барынша тырысуда. Напа алқабында орналасқан жүзім шаруашылығына қатты зақым келген. Мұнымен қоса Санта-Роза қаласында жүзім алқабының ортасында орналасқан Хилтон қонағы түгі қалмай өртеніп кетті. Штат билігінің ақпаратынша табиғи апат жексенбі күні кешкі сағат 10-да басталған. Соққан желдің екпіні қызыл жалының одан сайын өршуіне себеп болған. Оның жылдамдығы сағатына 80 шақырымға дейін жеткен. Оқыс оқиғадан сақ жүріңіз көрермен. Бүгінге менде бар ақпарат осы. Айгүл, эфир кезегін өзіңе қайтарамын. Рахмет, Жұлдыз. Хабарымызды жалғастырамыз. Депутат ішкі істер министрінен Қытай асып келіп, әуре сарсанға салынған қандастарымызға араша түсуді сұрады. Мәжілісмен Кәрібай Мұсырманның айтуынша, 2015 жылы Жамбыл облысына көшіп келген 251 этникалық қазаққа қазір өздері келген көршілес елге сот арқылы күштеп шығару қауіп төніп тұр. Оған осы арада 2 жыл өткенде олардың ықтияр хаттар алу үшін тапсырған кейбір құжаттары жалған екені анықталуы себеп болыпты. Ал Қытайдан келген қандас бауырлары делдалдар мен жемқорлардың құрбаны болып отырмыз деп санайды екен. Қытайдан келген бауырлар, олар бір сондай бір алтауға, арбауға шығып қалған сияқты. Сондықтан олар емші кінәлілер емес, жапа шегушілер тұрғысында қаралу керек деп ойлаймын. Ішкі істер министрлігі бұл жөнінде әділ шешім қабылдайды деп сенемін. Осы жөнінде ішкі істер министріне депутаттық сауал жолдадым, өзінің тікелей бақылауына алуды. Айта кетейін, бұған дейін облыстық көші-қон полициясының басқарма басшылары жалған құжат жинап, шетел азаматтарына ықтияр хаттарын саудалап келген деп айыпталған болатын. Жаңадан келген басшылар бұл мәселенің қашан шешілетінін әлі білмей отыр. Бізге сапасыз көмір керек емес. Қарағандыда көмір тапшылығынан тығырыққа тірелген тұрғындар енді осылай деп дабыл қағуда. Ал осы отында тиеп әкететін жүк көліктерінің жүргізушілері болса, шикізат тапшылығы бағаны қолдан өсірудің амалы дейді. Екі аптадан бері ел аузында жүрген кеншілер қаласындағы көмір дүрбелеңі әлі де жалғасуда. Бүгін біздің түсірілім тобымыз көмір қоймасына барып, кезекті өз көзімен көріп қайтты. Бүгін алам енді мен. Алатыны сіздер келген соң аламыз біз. Телевидение келіп тұр. Көмір алам деп 2 ай бойы кезек күтіп шыдамы таусылған Махат Дүйсенбен қала әкімін көрген бойда ашу ызасын жасыра алмады. Журналистерге сенді ме, әлде шикізат төңірегіндегі жағдайдың қаншалықты мүшкіл екенін көрсеткісі келді ме, әйтеуір шаһар басшысын жерден алып жерге салды. Әкім де қарап қалмады, тұрғындарды барынша тыныштандыруға тырысып бақты. Бүгін ертен 28 вагон келеді. Күн суытса да көмірсіз отырған қарағандылықтардың шағымы биліктің құлағына бүгін ғана жеткенге ұқсайды. Аймақтың әр ауылынан келіп жеткен тұрғындар зейнеткерлер мен шейіттей балашаға үйлерінде тоңып отырғандарын жарыса айтып жатыр. Облыс әкімінің орынбасары да ауыл азаматтар айқайының астында қалды.
Бес күн болды мен алмай жүргеніме. Бұнда ма? Е. Тұрғындардың сөзінше, сатылып жатқан көмір көлемі жеткіліксіз. Вагондарға тиелген шикізатты санаулы көлік бірер сағатта алып кетіп, қалған көлік жүргізушілері бірнеше тәулік келесі партияны күтуге мәжбүр. Бір вагонды екі-ақ машиналатта кетеді болды. Бес вагонын 10 машиналат бітті, қалған 20-30 машина тұр ана жерде. А бізге келеді де, мынаны ал дейді, ананы ал дейді, 5000 тонна жатыр дейді. Мынада качество жоқ, мынада качество жоқ. Ашынған жұрттың жанайқайына жауап беруге келген әкім қараларда қалыспады. Кезекте тұрған көліктерге дейін санап, тұрғындармен біраз салғыласты. Қанша машина тұрады? Санаңыздан дейді қанша екен? 25. Осы отында тиеп әкететін жүк көліктерінің жүргізушілері мұны бағаны қолдан өсірудің амалын жасап жатқан өндірушілерді кінәлейді. Аймақ билігі қыстың қамын жазда ойламаған халықты айыптаса, қарапайым тұрғындар жаз мезгілінде де көмір тапшылығы болғанын айтып ақталды. Августта тупикте көмір болған жоқ. Августта ол көмір болған күннің өзінде жаз бойы складта жатқан, Шұбаркөлде складта жатқан жаман ескі көмірді алып келіпті де, ол жанбайды пешке. Айтқан әкімшілік өзі соны ауылды аралап көру керек. Көз жетеді сонда. Ол ана жылы жерде отырып алып сөйлеген сөздің керегі ме халыққа? Ол нан болмайды, жылу болмайды. Ал облыс билігіндегілердің айтар уәжі басқа. Қоймадағы көмірдің сапасы бірдей. Кезекте тұрғандар вагондағы отынға таласып, даурығып жүр дейді облыс әкімінің орынбасары Алмас Айдаров. Көмірдің сапасы бәрі бірдей. Бәрі Шұбаркөлдің келеатқан көмір. Басқа көмір бұнда жоқ. Жаздан бері жатқан 5000 тонна қазір бар. Ол көмірді алатындар ешқандай өшіретсіз кіріп ала береді. Бірақ барлығы жаңағы тек қана жаңадан келе жатқан көмірді аламыз дейді темір жолының үстінен. Ол көмір енді күніне қазір 20 вагон келуде. Ол 20 вагон жаңағы қазіргі тұрған очередке бәрі жеткілікті. Екі аптадан бері жұртты дүрліктіріп, Астанада да айтылған мәселе бүгін шешімін тапқандай. Түсірілім тобының күші ме, әлде премьер-министрдің осы дүрбелеңнен кейін облыс әкімі Ерлан Қошановқа ескерту жасағанның әсері ме, тонна-тонна көмір тиелген вагондар уақытында жетіп, бірнеше апта алтын уақытын жоғалтқан азаматтардың кейбірінің көңілі орнына түскен. Сегодня уже на час дня. Бүгін біз түскі сағат 1-ге дейін 60-тан астам көлікке көмір тиеп үлгердік. Кезек кешегіге қарағанда азайды. Қалада тұратындар ғана көліктерін босатып қайтып келіп жатыр. 24 вагонды босатып үлгердік, адам қарасы да көп емес. Көмір тапшылығына байланысты облыс басшысы Ерлан Қошанов кеше ғана еліміздің премьер-министрі Бақытжан Сағынтаевтан сөз естіген болатын. Қазіргі уақытта шикізаттың тоннасы 11 мың теңгеден сатылып жатыр. Ал биліктегілер өңірде көмір тапшылығы мүлдем жоқ деп отыр. Тек көмір өндіретін орындар отынды таратып үлгере алмай жатыр екен. Асаубек Айымбетов, Айман Сағаттай, басты жаңалықтар, Қарағанды. Алматыда 2 жылдың ішінде 2 адамды қаңғыбас иттер талап көз жұмды. Оның бірі былтыр Ақбұлақ елді мекенінде болған. Аулада ойнап жүрген 3 жасар бүлдіршін көшеге шыққанда құтырған итке тап болады. Ал соңғы бір аптаның ішінде 2 бірдей азамат 4 аяқтылардың құрбаны бола жаздады. Ветеринария қызметі қаржы да жұмыс күші де жеткілікті дегенмен олардың санын азайта алмай отыр. Жұмыстан қайтып келе жатқан Ерлік Сәлімовке танада екі ит тап берген. Екеуі екі жақтан талап денесінің сау тамтығын қалдырмапты. Тіпті мақұлықтардың тісі көзін жанап өткен. Сол маңнан өтіп бара жатқан тұрғындар Ерлікті арашалап жедел жәрдем шақырған. Отбасын жалғыз өзі асырап отырған жігіттің жарақат ауыр болғандықтан еңбекке жарамсыз болып қалды. Жүгіріп кеп тарпасталды, аяғым кетіп тептім. Соның өзінің бой бермей қайта-қайта кеп ұмтылады, мен қолдым мынада тістеді. Аяқтан тістеді сол. Сонымен бетке шапшыды ғой екіншісі. Сонымен мына көзге тиді. Итті тірі қалдырмаймын ғой. Ит екеніңді білгенде күшік кезінде атып тастайтын едім. Күшігінен өсірген иті есейгенде өзін талап тастаған Кәрібай Табылдиев жазылған соң итінің тұқымын тұздай құртамын дейді. Иті өсе келе балаларына жүгірген соң байлап тастапты. Алайда босанып кеткен соң өзін талаған. Абырой болғанда әйелі көмекке келіп ажыратып алыпты. Төрт аяқты досына әбден таланған жігіт мүгедек болып қалуы мүмкін. Мына жерден шайнады, сосын аяқтан. Аяқ ол мынау ішіне емес, главный мынау болып тұр ғой. Ал мынау тәуір болса, нұр үстіне нұр болар еді. Мен мынау қалғаннан қиналмаймын. Қазір саусағыңыз қимылдамай қалуы мүмкін деп қорқасыз. Иә, саусақ қимылдағы мүмкін деп отырған, мүмкін мынаны. Дәрігерлер науқас түскенде жағдайы өте ауыр болғанын айтады. Ит қолының бұлшық етін терісімен жұлып алып жеп қойыпты. Тісі тамырларына дейін тереңеніп, еттеріне дейін зақымдаған. Дәрігерлер қолын сақтап қалу үшін бірнеше сағатқа созылған күрделі ота жасаған. Жарақат алған жерлері өте терең бұлшық ет
шекке дейін жарақаттар. Сонымен қоса қол жарақаттарында тамыры, нервтері зақымдалған. Бірінші уақытта біз даже қолынан ажырып қаламыз деген күмән болды, бірақ сол кезде тамыр хирургы басқа хирургтармен қосылып үлкен операция өткіздік, қолын сақтап қалу операциясын. Ал қалалық ауыл шаруашылығы және ветеринария басқармасының өкілдері қаңғыбас иттерді аулауға қаражатта жұмыс күші де жеткілікті дейді. Ит пен мысықты аулауға 161 миллион теңге бөлінген. Жыл басынан бері 18 мыңнан астам ит пен 500-ге жуық мысық ауланған. Бірақ бұралқы иттер мен мысықтар саны азаймай келеді. Оған басқарма өкілдері бірнеше себеп бар дейді. Мәселен, тұрғындар қоныс аударғанда немесе саяжайға барғанда төрт аяқты серіктерін қалдырып кетеді екен. Алматы қаласына іргелес жатқан Алматы облысының аудандарынан аудандарының ит пен мысықтарының миграциясы. Үшінші себебі бұл үй жануарларының жылында бірнеше рет балалауы. Қазір полиция Ерлік Сәлімовті талаған иттердің иесін іздестіруде. Жалпы жыл басынан бері тәртіп сақшылары ит ұстау ережесін бұзған тұрғындарға мыңнан аса хаттама толтырып айыппұл салған, бірақ оны елеп ескеріп жатқан тұрғындар байқалмайды. Ветеринария басқармасы жануарларды чиптендіру толығымен аяқталғанда кімнің ит екенін анықтау оңайға түседі деп отыр. Дегенмен барлық үй жануарларын тіркеп болғанша қанша адамның зардап шегетіні белгісіз. Ұлан Тәліпбай, Мәди Оразалиев, Алматыдан. Төрт күннен кейін Алмазбек Атамбаевтың орнын басатын адамның кім болар шешіледі. Қырғызстандағы басты саяси дода президент сайлауы жақындаған сайын шиеленіс күшейіп, бәсекелестік қыза түсуде. Мемлекет басшысы тағынан басты үміткерлер реті келген жерде бір-бірін жеп қоюға дайын. Ал елімізде нәпақасын тауып жүрген айырқылпақты ағайындар болса, ел жағдайын түзер басшы болса, отанымызға қайтуға әзірміз деп отыр. Олжас Сайлаубекұлы науқан алдындағы жағдай туралы зерттеу жүргізіп көрді. Шығыске барай. Шығыске. Дәрленіп келгенсің. Шық бар. Бұл Сооронбай Жээнбековтің бір жарым жылдай уақыт үкімет басшысы болған кездегі ел есінде қалған әрекеті. Елдің сәулеті, құрылысы мен коммуналдық шаруашылығына жауапты агенттік басшысының орынбасарын көптің көзінше залдан қуған. Жүктелген міндетті орындай алмадың деп. Қазірде Жээнбеков президенттіктен үміткер 11 адамның қатарында. 6 жылдың ішінде Қырғызстанымыз дүниедегі ең мықты өніп жатқан 10 мемлекеттің қатарына қосылды. Бұл реалдық адам болды. 6 жылда Қырғызстанды дамыған ондықтың қатарына енгізем деп уәде беріп тұрған Жээнбековтің басты бәсекелесі Өмірбек Бабанов. Ол да кезінде үкімет басшысы болған. Қос үміткер арасындағы бәсеке жуырда болған теледебат кезінде анық байқалып қалды. Сооронбай Шарипович, сіз болса сайлауға шыққанда бір де жолы коррупция жөнінде сөз қылбайсыз. Емне таможняда коррупция жоқ па? Емне басқа тармақтарда коррупция жоқ па? Оған ашуланған Жээнбеков жемқорлық пен күресті дәл сол Бабановтан бастайтынын ашық жеткізді. Қырғыз елінің жалпы ішкі өнімін 12%-ға өсірдім деген ол бәсекелесінің саяси тәжірибесінде сынағандай болды. Коррупция кім екенін Қырғызстанда мен жақсы білемін. Мен 95-те бір саясаттамын. Сен 2005 саясатқа келдің. Сенің балапан кезіңді білемін. Коррупциямен мен тазамына мен күресемін. И сенен бастайын бірінші. Имей бітесің. Өзіңнен бастайын. Сот менен чечкен миллиардтарды ошонун баарын кайтартырам кийин. Мына мени баштадың ба? Мен да кайтам мынакей. Орталық сайлау комиссиясының есептеуі бойынша биылғы сайлау алды науқанға кеткен шығын рекордтық сомаға жеткен. Үміткерлер жалпы саны 5,5 миллион ақш долларын жұмсаған екен. Бірінші орында 200 миллион 589 мың 866 сом жұмсаған Өмірбек Бабанов. Екінші орында 103 миллион 400 мың сом жұмсаған Сооронбай Жээнбеков. Үшінші орында 40 миллион 501 мың сом жұмсаған Темір Сариев тұр. Ал бұл қазақ-қырғыз шекарасы, адамдар қарасы көп, кептеліп қалған көліктерде жетерлік. Сайлауға қарсы шекара қызметі күшейтілген тәртіптегі жұмысқа көшкен екен. Сондықтан да бақылау бекетінен өту жылдамдығы баяулаған көрінеді. Көрші елде жүрген отандастарымыздың бірі үміткер Бабановтың үйіне кіріп кетіпті. Бұдан саяси астар іздегендер де жоқ емес. Бұл нен көрсетіп отыр? Олардың ішіндегі мына бәсекелестік, осы саяси күрес кішкене өте жоғары температураға шейін жеткен сияқты. Лайықты елбасының, лайықты мемлекет басшысының Қырғыз халқы өзі сайлансын, өзі таңдасын.
Ал бұл жерде біз алдымен өзімізді біздің еліміздің тұрақтылықты, біздің қауіпсіздігімізді өзіміз қамтуымыз керек. Көшенің бойындағы мына қатарда көбінесе киім-кешек саудаланады. Онда жұмыс істейтіндердің көбі Қырғызстан азаматтары. Жалпы саны 300-ден асатын көрінеді. Олардың барлығы алда өтетін сайлауға қалмай қатысамыз деп отыр. Отанымыздан жұмыс таппаған соң шетел жағалап кеткеніміз миллиондап саналады дейді олар. Алдағы науқаннан үміті зор. Ел жағдайын түзер президент келсе деп отыр. Жақында Қазақстанда жүрген қырғыз азаматтар арасында санақ жүріпті. Сайлауда дауыс беру нүктесі бар екені ескертілген көрінеді. Әлбетте, бұл біздің өз-өзін мемлекеттің президентін сайлаймыз деп отырмыз, бірақ обязательно қатысуымыз керек. Әрбір қырғызстандықтарды айтқым келеді, барыңыздар, талапкерлер бар, бірақ мен өзім дауысым аз айта алмаймын, бірақ барып обязательно сайлап беремін. Елге қызмет қылған президент болса деген ниеттеріміз бар. Біз де көріп отырсыңдар, бүт дүние жүзінде қырғыздар кетісті. Президент өзінің нашарлығынан болып тұрғандыр бұның да өзі. Бірақ жақсы президент келсе біз де өз елімізге барып, өз өзінің елімізде қызмет қылып, өз өзінің елімізде жұмыс жасағанымыз оң болады деп ойларымыз бар енді, ниеттеріміз. Сайлау 4 күннен соң өтпек. Айта кетейін, ел президенттігіне сайланатын адам 6 жыл ел басқарады. Келесі науқанға қатыса алмайды. Яғни тек бір мерзімге сайланады. Қазірде ел ішінде сайлауға әзірліктің соңғы сатысы жүріп жатыр. Олжас Сайлаубекұлы, Айбек Тынбаев, басты жаңалықтар. Қыздар, әскери жігіттерге күйеуге шығыңдар. Мәжілістің жалпы отырысында спикер Нұрлан Нығматулин осылай деп қалжыңдады. Төменгі палата депутаттары әскерилердің тұрғын үй мәселесін қарастыратын заң жобасын талқылады. Оның барысында халық қалаулылары ерлі зайыптылардың екеуі де әскери қызметкер болған жағдайда төлемақының кімге берілетін деген сауалға жауап іздеді. Тиісті заң жобасын таныстырған қорғаныс министрінің орынбасары Талғат Мұхтаров та қалжыңға сүйеп, үйде кім қожайын болса, соған төленеді деп жауап берді. Сондай-ақ мәжілісмендер ерлі зайыптылар ажырасқан жағдайда төлемақының кім алатынын да сұрады. Если в случае развода. Шындығында ерлі зайыптылар ажырасқан жағдайда әскери қызметкердің жұбайына тұрғын үй төлемін төлеу тоқтатылатын кездер болады. Өйткені әйелі отбасы мүшелерінің қатарынан шығып кетеді. Ал оған дейін берілген төлемақы бірлесіп тапқан мүлікке жатады және екіге бөлінеді. Сондықтан қазір әскери қызметкерлерге ажырасу тиімсіз. Өйткені төлемақы едәуір азаяды. Это сейчас вот Талғат Сабитович месседж отпустил в общество. Выходите замуж за военных, они приказом будут все делать. Талғат Мұхтаровтың айтуынша, заң жобасы қарулы күштердің және барлық күш құрылымдары органдарындағы баспанасы жүрген 60 мыңнан астам. Әскери мен күш құрылымдардың өкілдері баспанамен қамту деп табылады. Елімізде алғаш рет науқасқа қан тобы сәйкес келмейтін донордың бауыры салынды. Бірегей отаны Сеул ұлттық университеті халықаралық денсаулық сақтау орталығының мамандары жасады. 8 сағатқа созылған операцияға отандық ақ халаттылар да қатысып, шетелдік дәрігерлердің тәжірибесін көрді. Ал оңтүстік Кореяда мұндай отаның 80-ге жуығын жасаған мамандар енді мұндай күрделі операцияны қазақстандық дәрігерлер де жасай алады деп отыр. 55 жастағы елорда тұрғыны бауыр циррозына бірнеше жыл бұрын шалдығыпты. Оған өзінің туысқан інісі бауырын бөліп беруге келіскен. Алайда ота жасалуы тиіс науқастың қан тобы бірінші топ болса, донордың қан тобы екінші топ. Әлем елдерінде бұған дейін оның сәйкес болуын қатаң бақылайтын. Бірақ бұл Кореядан ат терлетіп келген мамандарға кедергі бола алмады. Специальная подготовка. Ондай отан жасау үшін бауырын алмастыруды қажет ететін адамның иммунитетін барынша әлсіретеді. Сол кезде оның ағзасы жаңа органды жақсы қабылдайды. Артынан иммунитеті бірте-бірте күшейтеді. Бізде осы тәжірибені үйренуіміз керек. Негізінде бұл отаның жасау құны 5 миллион теңге тұрады екен, бірақ ол емделушіге мемлекет есебінен тегін жасалды. Шетелде мұндай трансплантация үшін 100 мың евро шамасында сұрайтын көрінеді. Елімізге арнайы шақыртылған Кванг Вунг Ли бұған дейін мыңнан астам бауыр алмастыру отасын жасапты. Соның ішінде 80-ге жуығы қанның сәйкес келмеуіне арналған. Basically, liver transplantation. Шыны керек, мұндай оталарды жасау оңай емес. Дегенмен одан кейін адам өлімі жиі болады деп айта алмаймын. Науқас негізінен 2-3 айдың ішінде оңалып кетеді. Қазақстан жоғары медициналық қызмет көрсету жағына халықаралық талаптарға сай екеніне көзім жетіп отыр. Алдағы уақытта мұндай күрделі операцияларды отандық мамандар да жасай алатын болады.
Әлемдік тәжірибеде мұндай операция 7 жылдан бері жасалып келеді екен. Бүгін елімізде бірінші рет қолға алынған отаны өткізуге 8-9 сағат уақыт кеткен. Жалпы мәйіт донорлығы дамымаған Қазақстан үшін мұндай технологияларды меңгеру аса маңызды, дейді мамандар. Өйткен елімізде 2,5 мыңнан астам адам бауыр, 3 мыңнан астам науқас бүйрек ауыстыруға кезекте тұр. Нұркен Қалижанұлы, Айбек Тынбаев, басты жаңалықтар, Астанадан. Құрметті көрермен, басты жаңалықтар осымен тәмам. Әрі қарай кешкі кездесу бағдарламасын қараңыздар.